Парламент президент тапсырмаларын іске асыруды заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз ету міндетін атқарып жатыр. Сенат 2021 жылғы жұмысын қорытындылады. Төрт түліктің қамы. Ауылдық жерлерде мал басын көбейту мүмкін болмай тұр. Себебі жайылымдық жер тапшы. Қазақстан, Ресей бірлескен жобасы. Жамбыл облысында минералды тыңайтқыштар зауыт салынады. Кәсіпорын жылына 1 миллион тонна өнім өндіреді. Арма, ардақты әлеумет эфирде Сенат сөзі бағдарламасы. Бүгін осы және өзге де тақырыптарды сіздерге көрсетеміз. Осы аптада Сенат 2021 жылғы жұмысын қорытындылады. Биыл еліміздің қоғамдық саяси өмірі елеулі оқиғаларға толы болды. Қазақстан тәуелсіздіктің 30 жылдығын атап өтті. Осы жылдар ішінде еліміз тұңғыш президент, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың сындарлы саясатының арқасында тәуелсіз бір тұтас мемлекет ретінде толық қалыптасты. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев, президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың елімізді жаңа белестерге шығаруға бағытталған жаңғыру бағдарламасы нәтижелі жүзеге асырылып жатқанын айтты. Мемлекет басшысының бастамасымен жер қатынастары мәселелерін реттеуге арналған заң қабылданды. Енді шетелдіктерге, азаматтығы жоқ адамдарға, шетелдік заңды тұлғаларға, қандастарға ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер учаскелері сатылмайды, әрі жалға берілмейді. Биыл еліміздің саяси жүйесіне де айтарлықтай оң өзгерістер енгізілді. Алғаш рет халық ауыл әкімдерін сайлады. Қабылданған заңдардың ішінде мемлекеттік басқару жүйесін реформалауға жергілікті маңызы бар міндеттерді тиімді түрде шешу үшін ауылдық, аудандық және қалалық деңгейдегі билікке жаңа мүмкіндіктер беретін заңдар да бар. Мәулен Әшімбаев депутаттардың заң шығаруға бастамашы болу белсенділігін ерекше атап өтті. Мысалы, биыл қабылданған әр төртінші заңды парламент депутаттары ұсынды. Маңызды тақырыптар бойынша мемлекеттік органдарға 100-ге жуық депутаттық сауал жолдады. Бұдан бөлек Сенат қабырғасында қоғамды алаңдатқан өзекті мәселелерге арналған 80-нен астам іс-шара өткізілді. Олардың қатарында тарихымыз бен ұлттық құндылықтарымызды дәріптеуге бағытталған бастамалар да бар. Парламент үкіметпен бірлесіп, президент жолдауы мен тапсырмаларын іске асыруды заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз етуде. Соның нәтижесінде биыл парламент 104 заң қабылдады. Қабылданған заңдар еліміздің саяси, әлеуметтік-экономикалық орнықты дамуын көздейді. Осы ретте депутаттардың заң шығаруға бастамашы болу белсенділігін ерекше атап өткім келеді. Биыл қабылданған әр төртінші заңға парламент депутаттары бастамашы болды. Келесі жылы парламенттің алдында бірқатар халықаралық ауқымды іс-шаралар тұр. Солардың бірі тәуелсіз мемлекеттер достастығы парламентаралық ассамблеясы кеңесінің мерейтойлық отырысын ұйымдастыру. Сонымен қатар 2022 жылдың қыркүйек айында әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 7-ші съезі өтеді. Қазір дайындық жұмыстары қауырт жүріп жатыр. Ауылдық жерлерде мал басын көбейту мүмкін болмай тұр. Себебі жайылымдық жерлер тапшы, ал қолда бары әбден тозған. Осы аптада сенаторлар жайылымдық жерлерді тиімді пайдалану мәселесін ауыл шаруашылығы министрлігімен бірге талқылады. Ауылдағы ағайынға жетпей жатқан жайылым мәселесі күні кеше туындап отырған проблема емес. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметіне сүйенсек, жеке қосалқы шаруашылықтардың қолындағы 6,2 миллион бас малды жаюға шамамен 50 миллион гектар жайылым қажет. Демек, мамандардың есебінше бүгінде 29 миллион гектар жайылымдық жер жетпейді. Міне, осы проблеманы шешу үшін депутаттардың бастамасымен тиісті заң жобасы әзірленіп жатыр. Ол жайылымдық жерлерді пайдалану жөніндегі заңнамаға өзгерістер енгізу. Құжатта жайылымдарды пайдалану мәселелерін шешу жөніндегі аудандық биліктің қолындағы құзыретті ауылдардың, ауылдық округтердің және аудандық маңызы бар қалалардың жергілікті өзін-өзі басқару органдарына беру көзделіп отыр. Біздің осы Сенат, парламент Сенатының депутаттарының бастамасыменен жайылымдарды дамытуға қатысты тиісті заңдарға өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы жаңа заң жобасы дайындалып жатыр. Ендігі жылы ол парламенттің мәжілісіне өткізілетін болады. Қазіргі уақытта барлық
жергілікті атқарушы органдардан, мемлекеттік органдардан өздерінің ұсыныстары менен қорытындылары жинақталып жатыр. Міне сол жаңа заң жобасында осы жайылымдармен қамтамасыз етудің негізгі өзекті мәселелері қаралатын болады. Сол сияқты мәселелер көп, мына жайылымдарды басқару, жайылымдарды пайдалану мәселесінде тиянақты шаралар, тиянақты нормативтік құжаттар заңнан бастап қабылдайтын уақыт жетті. Жамбыл облысында минералды тыңайтқыштар зауыт салынады. Бұл Қазақстан мен Ресейдің бірлескен жобасы. Сенат келісімді ратификациялау туралы заң жобасын қабылдады. Аталған кәсіпорынның ел экономикасы үшін маңызы зор. Жаңа өнім, жаңа жұмыс орны. Зауыт еліміздің оңтүстігіндегі Қаратау фосфорит кен орындарын игеріп, жылына 1 миллион тоннаға дейін минералды тыңайтқыштар мен ілеспе индустриялық өнімдер шығарады. Кәсіпорын 1200 адамды жұмыспен қамтиды деп көзделген. Жалпы жобаға 1 миллиард доллар көлемінде инвестиция тартылады. Өндіріс ошағы аймақтағы ауыл шаруашылығы саласының дамуына үлес қосып, экспорттық әлеуетін арттыруға ықпал етеді. Зауыт 2024 жылы іске қосылады. Келісім 2020 жылы Мәскеу қаласында жасалынған болатын. Келісімнің негізгі мағынасы бұл Қазақстан Республикасы Жамбыл облысында жылына қуаттылығы 1 миллион тонна болатын минералды тыңайтқыштар зауытын салу және соған қосымша ілеспе индустриалдық өнімдер шығаратын зауыт салу. Зауыттың болжамдық құны Қазақстанға келетін инвестицияның көлемі бұл 1 миллиард доллар ақш доллары деп болжанып отыр. Зауытты салу кезінде жалпы мынау жұмысшылардың қамтамасыз ету бұл 1200-ге жуық жұмысшы қабылданатын болады. Оның 80% негізінен мына заңда жергілікті жұмысшылар болады деп көзделіп отыр. Жалпы зауыттың болжамдық жұмыс істеу уақыты 50 жыл деп отыр. Бұл мына Қазақстанның экономикасына, жаңа мына химия өндірісін дамытуға өз үлесін қосатын зауыт болады деп ойлаймын. Мамания мектебі туралы не білеміз? Жетісу өлкесінде тұңғыш рет ашылып, тарихта Мамания мектебі деген атпен қалған білім ошағы ұлттық білімнің қара шаңырағы болды. Бірақ ол туралы зерттеулер тым аз. Қазір оның іргесі ғана қалған. Сенатор Бақытжан Жұмағұлов мектеп медресені қалпына келтіру керек дейді. Үкіметке депутаттық сауал жолдап, ескі ғимаратты тарихи-этнографиялық музейге айналдыруды сұрады. 1899 жылы Тұрысбек Қажы Маманұлы өз қаржысына Қарағаш елді мекеніне 3 жылдық Маман медресесін салдырды. Сол жылдары 8 оқу бөлмесі, 4 үлкен залы, 60 орынды интернат үйі болған. Онда қазақ, орыс тілдері, әдебиет, математика, физика, биология пәндері, ислам діні құндылықтарымен бірге оқытылады. Кейбір мәліметтерге қарағанда 3 жылдық медреседе 102 шәкірт білім алған. Біләл Сүлейев, Ілияс Жансүгіров, Ғали Орманов сынды ұлтымыздың қайраткер ұлдары мектептің алғашқы түлектері болған. Мамания мектебі 1917 жылы октябрь төңкерісі кезінде жабылды. Ал 1918-1920 жылдары ғимарат Алаш Орда бекінісі болған дегенде дерек бар. 1899 жылы мектеп медресе болып ашылған Қарағаштағы Мамания мектебінің бүгінгі таңда тек іргесі ғана қалған. Сондықтан осындай құнды тарихи жәдігерді елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдарламасы шеңберінде қайта қалпына келтіру қажет деп есептеймін. Қарағашта Мамания мектеп медресесін қайта қалпына келтіріліп, мемориалдық үйге әрі тарихи этнографиялық музейге айналдырған жөн болар еді. Сонымен қатар, жақсының тұяғы болған бүкіл маман ұрпақтарына сол жердің білімнің нәрін алып, оқыған ұлтымыздың ұлы тұлғаларына арналған шәкірттер аллеясы жасалуды ұсынамын. Бұл ретте Мамания мектебінің қайта қалпына келтіру, жастарды патриотизмға, ұлттық руханиятты сүюге ықпал ететін игі іс болады деп мол сенімдемін.
Бұл Сенат сөзінің өтіп бара жатқан жылдағы соңғы шығарылымы. Жаңа жыл баршаңызға құтты болсын. Келесі жүздескенше сауатты қоғамда салауатты өмір сүрейік.